бізге сияқты. Бізге. Есік жапшы. Жап есік. Не істейміз. Не істейміз. Жөйлетіп, ма? Не істейміз. Білмейм ғой. Есік жапшы. Ені кімдер ара? Кімдер? Бізге келеді ғой. Қолдарында бір нәрсе бар, ә? Мен мұхит бізге айтып, бұл жерде шаналар шықты. Мұхит, қойсайшы. Ей, мұхит. Бізге не істейсің, мұхит. Ей. Кім бар? Қарасайшы, қарасайшы сен, ей. Қарасайшы. Туған күнің менен, туған күнің менен. Туған күнің мен Марат, туған күнің менен. Бәрі сен шығы? Мен ана затты біліп қойып, соңыз дек білді кенде ойлап қолдың. Ешін, жүр кет. Жүр. Жарайсыңды жігіттер. Құтты болсын туған күнің. Рахмет, жарайсың жігіттер. Қатты қорықтың ба не? Иә да. Жүріп кеттік. Қасым жұлдыз сосында. Стефани. Марат Мұхит. Ой, кешіріңіз, мен сізді байқамай қалдым. Оқас шақ. Ондай-ондай болып тұрды. Сәлеметсіздер ме? Көңіл күйлеріңіз қалай? О, Сырым Қорғанұлы, қайырлы таң. Сіздің бізбен бірге баратыңызды естіп қуанып қалдық. Балалар, танысып қойыңдар. Сырым Қорғанұлы, туристік компанияның директоры және біздің өндірістік тәжірибеге қолдау көрсетіп отырған осы кісі. Иә, танысқаныма қуаныштымын. Мені жай ғана Сырым десеңіздер болады. Жақсы. Ендеше дайын болсақ, жүріңдер, автобусқа жайғасайық. Танысып қояйық. Менің есімім Сырым. Менің есімім Стефани. Америка Құрама Штатынан келдім. Қазақшаны жақсы үйренген екенсіз. Қаласыңызға көп рахмет, бірақ мен қазақшаны әлі толық үйренбедім. Қазақ тілі маған қатты ұнап қалды. Егер қаласаңыз, болашақта қазақ тілін қалай жылда меңгеру керек екенін үйретейін. Шын айтасыз ба? Жақсы болды ғой. Осы нелеріңіз, мынау құжаттарыңыз, мұзан бәрін өзіңіз оқып аласыз. Көп рахмет. Осы бірақ кілт па? Жоқ, екінші кілт бар, оны біз көшіп алайық, заттарымыздың бәрін шығарып, босатқан айым, сізге әкеп берем. Жақсы, келістік. Онда өздеріңізден хабар күтем. Бұйырса, заттарыңыз көшіріп болған соң маған бір қоңырау шалып жіберіңіздер. Бізде тездетіп жөндеу жұмыстарын бастап, көшіп алсақ па деп едік. Уайымдамаңыз, тезірек босатып беруге тырысамыз. Жақсы, онда сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сау.
құрметті студенттер, бүгінгі сапарымыз сәтті болсын. Сендерге осы тәжірибеде сәттілік тілеп отырып, бүгінгі туған күн иесін құттықтауды жөн көріп отырмын. Осы керемет күнмен тұспа-тұс келген Мараттың туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Осы сапарға шыққан топтың атынан саған зор денсаулық. Алда тек жақсылықтар кездесе берсін. Еліміздің туризм саласында өз орны бар азамат болуына тілектеспін. Рахмет, апай. Апай, мен досым арына бір ән айтайыншы, е? Бәріміз бірге айтамыз ба? А? Кеттік, достар туралы айтайық онда. Жан досым, өссен болсын мерейің, әр қашан жеңісіңді көрейін. Сырымызда бітпесін, шырымызда бітпесін, сырымызда бітпесін. Сіз жүріңіз, мұна құжаттарға қол қойыңыз. Жақында анаң екеуім қалауы бар. Емделіп күшті өліп келесің жүрген қызым. Жүрген қызым. Әке, біз бен бірге бармайсыз бөне. Мен сіз сағынам ғой. Бұрын. Жұмыстан жібермей жатыр бұрын. Стефанин деп ұрақ. Әрі кетіріңіз білесің ба? Е, тосын. Бұлай оңай берілі сауап болмайды. Соңына дейін күресек. Солай ма, тосын? Сен не ойласың деп, мен сенің бірге ма, тосын? Сен үйге барып, заттарыңды жинап, жолға дайындала бер. Мен жұмысқа барайын, жұмыстан кейін. Аялы екеуіңді қалаға салып жүрем таксиге. Жақсы, қалаға барғанда қайда тоқтайтын болдық? Бұл жағын ойымды ма? Мен ана университетте бірге оққан досыма хабарласып айтып қойдым. Екеуіңді өзі күтіп алады. Содан ары қарай ауруханаға жақын маңғайлы жерге орналастырады. Мен жұмыстан босып жатсам, мен де барып қайтамын. Бастысы аялыға дұрыс қара. Жақсы, мен онда аялының заттарын жинай берейін. Сен жұмысыңа бара бер. Өзім хабарласам. Жақсы. Стефани, бірдеңе сұрасам болады ма? Қазақстанға не мақсатпен келдің? Мен Америкадан академиялық білім алмасу бағдарламасымен келдім. Екінші курс студентімін. Тамаша. Неге туризм мамандығын таңдадың және Қазақстанда неге оқығың келді? Қазақстанның табиғаты, мәдениетті мен салыстырмаған қатты ұнайды. Бір көргенін ұнатып қалдым. Туризм мен не сүйкімді таңдауым. Керемет. Демек, болашақта кәсібіміз бір екен ғой.
Мен қара шаңырақ сатып жіберді деймін. Иә. Солай істеуге тура келді. Қызды қалаға емдетуге жіберіп жатырмын. Басқа малым қалмады. Баланы іштен аямайсың ғой. Енді өзің қайда тұрмақшысың? Көреміз. Бірдеңе ойластырамыз ғой. Әзірге қорғанаға үйде ешкім жоқ, келіп тұра бер деген. Сол жаққа барам, кейін тағы бірдеңе сақтамыз ғой. Қорғанаға демекші. Мен сол үйде болған өртті қайтадан жіті тексеріп жатырмын. Сен сол жерде болдың ғой. Күдікті ештеңе байқамадың? Негізі байқамадым, бірақ қорғанаға сол күні пешті жөндеткен едім деп еді. Сол мүмкін сол пештен шыққан сияқты от. Қалай ойлайсың? Пештен болу мүмкін емес. Пештен шыққан от лапылдап үй жанып кетпейді ғой. Иә, бірақ ол да бар. Жарайды, есіңе бірдеңе түссе айтарсың. Дос, не ғой? Сенің карточкаңа қызыңның еміне деп азын аулақ ақша салып қойдым. Бір керегіне жаратырсың, иә? Ыңғайсыз болған жоқ па, дос? Оқа шық, жақсы жарайды. Міндетті түрде табамыз. Бірақ біраз тертеуі керек. Дегенмен қолымыздан келеді. Карта бойынша онша алыс емес. Ой, білмеймін. Менің бір нәрсе табатынымызға күмәнім бар. Себебі бұл сенің жай ғана қиялың. Нақты еш нәрсе жоқ. Жұлдыз, сенші маған. Бәрі жақсы болады. Тек біраз қиыншылықты бастан өткізуіміз керек. Соқпақ жолмен жүріп таудасып ары қарай адам аяғы баспаған жерлермен жүреміз. Сосын жабайы табиғатта не керек болады дегендей. Қасым, саған сеніп жүрген мен ақымақпын. Біз берілген бағыттан басқа жаққа кетіп қалсақ, екеумізді де оқудан шығарады. Жұлдыз дейім, айтып отырмын ғой, сенші маған. Қандай нақтылық керек? Карта бар, дәлел бар. Карта ол сенікі емес, атаңдікі. Ол кісі нақты не жазғанын, не үшін жазғанын саған айтты ма? Жоқ. Сен тек атаңның аңыз әңгімелер желісінен басың артық әңгімелерді құрап алғансың. Сенбесең, мен өзім кете беремін. Балалар, мен сендерге бір нәрсе айтайын, жол қысқарсын, жарай ма? Алматы облысының туризмі үлкен әлеуетке ие. Қарасаңыздар, қолайлы табиғи климаттың арқасында туризмнің барлық түрлерін дамытуға мүмкіндік бар. Атап айтсақ, эко, агро, этнотуризм, тарихи мәдени, тау шаңғы, жағажай, айта берсек өте көп. Өсіңдер мен өз тыңдап отырсыңдар ма? Өздерің білесіңдер, еліміздің президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың пәрменімен Алматы облысы қайта құрылып, орталығы Қонаев қаласы болды. Бұл не деген сөз? Бұл дегеніміз Қапшағай көлінің жанында жаңа шаһар бой көтереді. Ол жерге әкімшілік ғимараттар, туристік нысандар салынады. Және де ауылдың өздері сияқты жастары қалаға барып, туризм саласы бойынша қызмет ете алады екен. Түсінікті ғой. Берік болам, келдің бе? Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз?
Жақсы. Біраз заттарымды тасап кетейін деп. Ә, дұрыс. Бүгін кешке Ботамен аяланы қалаға жібермекшім. Ә, жөн, жөн, дұрыс болған екен. Дер кезінде емдеткен жақсы ғой. Е, солай істемесек болмадық. Мен бұл да бір сынақ шығар. Ер жігіттің басына не келіп, не кетпейді. Уайымдама, бәрі жақсы болады. Қазір, мына үйге кіргенде, оң жақтағы бірінші бөлме сенікі. Қысылмай орналаса бер. Рахмет аға. Бұл жақсылығыңызды еш уақытта ұмытпаймын. Жаратқан сізге ұзақ ғұмыр берсін. Әмин. Рахмет аға. Ал, жүр, үйге кірейік. Өзің аласың ба? Иә, өзім аласың ба? Асылай. Сүйікті қормандарым. Бүгін біз Қазақстандағы тағы бір керемет жердің бірі Көлсай көлдеріне келіп жеттік. Бұл жердің әсем табиғатын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Менімен бірге болыңыздар. Алда талай қызықтар болады. Жеткеннен кейін маған хабарласыңдар жеттік деп жүремін. Ештеңені уайымдамаңдар. Жақсылап ем алыңдар. Қызым. Жылама. Жақсылап емделіп келіңдер. Жыламаш, жыламаш. Жыламаш, қызым. Жыламаш, жыламаш, қызым. Жылама. Жылама, жылама, жылама. Жеткен соң хабарласамыз. Сіз осы жер жайлы білуші ме едіңіз? Қандай сердесіз? Әрине, бұл менің туған жер. Анығын айтқанда, кіндік қаным тамған жер. Әсерімді сөзбен жеткізу мүмкін емес. Сіз туризм саласында жүріп, туған жердің туризмін дамытуға қаншалықты үлес қостыңыз? Және туған жерге деген сағынышыңызбен бөлісе аласыз ба? Бұл жердің мен үшін тауы қымбат. Ақ жарқын жұртығым ба, сарқыраған суығым ба. Бүгін көптеген түсінбей жүрген сұрақтарыма жауап тапқандай болды. Алло, Баке, ассалаумағалейкум. Бәрі дұрыс, аман есен жеттік. Иә, бәрін бақылауда ұстаймын. Жақсы, Баке. Сау болыңыз. Алло, дос, қалайсың? Осырым, қалайсың? Бәрі жақсы, аман есен. Қайдасың, көрінбейсің ғой. Қаладасың ба? Жоқ, ауылдамын. Бүгін келдім.
сенмен сөйлесетін шаруамыз бар екенін білесің ғой. Уақытың болса кездесіп жолығып сөйлесейік. Мен неге келетініңді алдын ала айтпадым? Қазір қайдасың, үйдесің ба? Жоқ, үйде емеспін. Қонақ үйге тоқтадым. Жарайды, қол босаған соң өзім хабарласам. Жақсы. Балалар, қалдарың қалай? Жақсы апай. Жақсы апай. Жақсы апай. Таудың таза ауасымен демалып жақсы болып қалдыңдар ма? Қалай, ұнады ма сендерге? Иә, ұнады. Күшті ұйықтадық апай. Жұмсақ төсегіме жетпейді апай. Дегенмен жаман емес. Мараттың мына сөзіне қарасақ, біреулер екі күннен кейін қашатын сияқты ма? Жарайды. Бұл жердің сендерге ұнағанына қуаныштымын. Ал, кімнің қанша күннен кейін қашатынын әлі көреміз. Ал, балалар, сендердің білікті маман болып шығуларына бұл тәжірибенің маңызы өте зор. Көлтісай көлдері жайлы толыққанды ақпарат тағы да беретін боламыз. Сосын қазақтың ұлттық ойындарынан жарыс өткіземіз. Жұлдыз, бағдарлама бойынша таныстырып отыр. Ал, олай болса бәрлеріне сәттілік. Ей, батан, садақ ату болама? Саған болмайды. Маған бәрі болады. Құрғана ба? Ә? Тыныштық ба? Тауға ерте кетіп қапсың ба? Ә? Ертерек барып, арлақ деген дұрыс қой. Фото қақпаны тексердім, тазылап шықтым. Айтпақшы, ана өткендегі көлік қайтадан пайда болды. Біраз жоқ боп кетіп еді. Соны бар ғой ана, досымға барып тексертіп, кімдер екенін анықтасын дейін деп едім. Сіз аға, таңғасыңыз асықпай шеберіңіз. Мен қазір тауға бара жатып, досымға кіріп өзім айта салам. Бүгін ана студенттерге өрт қауіпсіздігі туралы айтуым керек еді ғой. Соған бара жатқам. Ә, дұрыс екен. Студенттер қанша уақыт болады екен? Енді солардың артын қарап жүр дейсің ғой. Қанша дегенмен жас балалар жаққан оттарын сөндірмей кетсе, сол кезде бәле болады. Ой, айтпаңыз аға. Солардың кесірінен 2-3 күн күшейтілген режимде жұмыс істеу керек болып тұр ғой. Жарайды аға, онда мен жүре берейін. Мылтығыңыз. Ана, досымға кіруді ұмытпа. Жарайды аға. Кір.
Ой, басасың ба адамды? Дос, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жұмысың орынша ма? Орынша, құйындатып қайдан келе жатсың. Бізде жұмыс қайнап жатыр. Өзіңде не жаңалық бар? Өткенде көлік бар ғой? Иә. Соны қорғанаға бүгін тағы да көрікті. Соны саған келіп жеткізем деп еді, мен айттым. Мен досыма бар жатыр едім. Өзім айта салам жолдан дедім. Соны айтайын дегем. Айтпақшы, сырым сыныптасы осында жүр екен ғой, естідің ба? Жоқ. Оны мұнда не жәлейді әкепті? Білмеймін. Кездесейік деген соған бар жатыр. Жақсы, сонда досым. Мен де асықсыз едім. Хабардамыз, ә? Жарайды, жақсы. Алло. Алло, дос. Қалайсың? Кеше кешке дейін қоңырауыңды күттім, хабарласпадың. Жақсы, өзің қалайсың? Мен кеше жұмыстан кеш шықтым. Уақыт болмады, түсінесің ғой. Иә, түсінемін. Мен анау орман жақта жүргем. Әлгі өрттің мәселесімен. Сен қайдасың, мен саған барып кетейін. Қазір мен қай жерден нақты тұрғанымды саған телефоныңа белгілеп жіберем. Жақсы, барам. Жақсы. Балалар, қазақ халқы ұлттық ойындарының көбі табиғи заттарға негізделген. Әсіресе, қазақтар қойды көп өсіргендіктен, балалардың ойындарының көбі қой асығымен байланысты. Асық ойыны көне келе жатқан ойындардың ішінен ең ескісі болып саналады. Және де асық ойыны баланы жастайынан жүйке жүйесін шыңдап, оны ептілікке, дәлдікке, ұстамдылыққа тәрбиелейді. Ал енді біраздан соң арамызда кімнің мерген екенін көретін боламыз. Ал жүктер алға! Асым! Қарат! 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 Ал жүктер дайынсыңдар ма? Бастаймыз! Ай, жарайсыңдар жігіттер! Мінекі, осылай тұрайымыз. Стефани, сен қазір біздің қазақтың ұлттық тағамы бауырсақтың дәнін тататын болсын. Көріп алдың ғой қалай жасайтынын? Ясырым, қалайсың? Не жағдай? Үйге бармапсың. Екең сені күтіп жүр. Тауыта сарылап жүрсің. Не болды саған? Өткенге әлі өкпелеп жүрсің. Өткен енді қайтып келмейді. Екең үйде жалғыз отыр. Сенің бүйтіп қалаға барып бизнесмен болғаныңа болайын. Дос, негізгі мәселе ол емес. Сені маған көмегің керек болып тұр. Көмегің керек те. Сен досыңды тек көмек керек кезде ғана іздейсің. Мен көмек керек деп хабарласып едім, жауап та бермедің. Сен нені мегізеп тұрсың, дос? Мен не? Жетісіп жүр дейсің бе? Басым бәлеге қалды. Қалаға барып сендер осы бәлені қайдан тауып аласыңдар? Қала ұнамаса ауылға келсеңдерші? Туризм дамытыңдар, басқаны дамытыңдар. Көмек керек те. Бүкіл ауыл сенен көмек күтіп жүр. Ол саған көмек керек. Қызықсыңдар. Дос, енді бірдеңе қылып шешу керек. Жарайды. Не мәселе? Бұлай ғой. Әлгі есірткіні білесің ғой. Сәлеметсіздер. О! Қалайсыздар? Уағалейкум. Уағалейкум. Қалайсыздар? Балалар, танысып қойындар. Бұл кісінің есімі Берік. Төтенше жағдайлар министрлігінің
құтқарушы қызметкері. Сәлеметсіздер, балалар. Сіздермен танысқаныма өте қуаныштымын. Менің есімім Берік. Мен осы ауылда туып өсіп, қаладағы оқуымды аяқтағаннан кейін арнайы сұранып осы өз ауылыма қызмет жасап жатырмын қазір. Берік мырза, тауда және ормандағы өрт қауіпсіздігі туралы айтып беріңізші. Өрт қауіпсіздігі туралы айтатын болсақ, қазір ұзақ әңгіме болады. Сондықтан да мен жабайы табиғатқа келген кездегі ең бірінші білу керек қағиданы айта кетейін. Бұл жерде сіздерді барлығы өлтіруі мүмкін. Рас айтам. Себебі, енді қараңыздар, тұмса табиғат, тыныш сезім бәрі керемет қой. Бірақ та табиғат үшін сіздің өміріңіз түпке тұрғысын нәрсе. Себебі сіз табиғаттың бір ғана бөлшегісіз болды. Осы қатаң ойды жеңіп, табиғатқа шығуды жөн көрген екенсіз, ендеше сіздерде міндетті түрде болу керек минимум заттар. Ішетін су, жеңіл тамақ, маусымдық жылы киімдер, байланыс құралдары, ақша және алғашқы көмек көрсететін заттар болу керек. Ой, бұл Берік мырза, сіз әдей қорқытып жатсыз ба? Сіздің әңгімеңізден кейін балалар қорқып қалған сияқты. Одан да өрт қауіпсіздігі туралы айтып бергеніңіз дұрыс болады. Енді қараңыз, жастар табиғатқа шыққан кезде барынша салмақты болсын деп жатқаным ғой. Тауда, мына орманда орынсыз от жағуға болмайды жастар. Енді керек болып жаққан отты міндетті түрде өшіріп жүру керек. Әйнектің сынығын, жаңағы қоқысты қалай болса солай тастауға болмайды. Өйткені әйнектен күн сәулесі арқылы тұтанып кетуі мүмкін. Түсіндіңіздер ғой? Сақ болыңыздар, барынша сәттілік тілеймін. Жақсы, Берік мырза. Рахмет сізге. Ал, тәжірибелеріңіз жақсы өтуіне тілектеспін. Мен кез келген уақытта байланыстарымын 24-7. Жақсы, рахмет сізге. Шұғыл шаруа болып жатса, міндетті түрде хабарласам. Я, хабарласыңыздар. О, біздің осында келуімізге тікелей себепкер болған кісі осы адам. Сырым Қорғанұлы. Біз өте жақсы таныспыз. Қалай сонда? Біз үшеуміз сыныптаспыз. Осы ауылда туып өсіп, бірге ойнап, суына шомылып, тауына аралап өскен балаларымыз. Содан бір кісілер қалаға кетіп, туған ауылын да әкесін де ұмытып кетті ғой. Жә, жетер. Мен осы ауылдың полиция бөлімшесінің бастығымын. Атым, досым. Сіздер осында қонаққа келіп қалды деген соң, сіздермен арнайы танысып кетейін деп келе жатырмын. Қандай да мәселе болса, міндетті түрде маған хабарласыңыз. Қалаған уақытыңызда. Сіздердің қауіпсіздіктеріңізді қамтамасыз ету біздің басты міндетіміз. Жақсы. Сіздерге көп рахмет. Қауіпсіздік бірінші кезекте. Егер рұқсат болса, мен балаларға барайын. Жақсы, сау болыңыз. Дос, қалай? Жақсы, өзің қалайсың? Сорым, қалып тесе бермесе үш. Қалып тесе бермесе үш? Әкесіне бір бір амандасып алған адамын, не дейсің? Үлкен оның азамат қой, өзі біледі. Я айттым мен деп басын әрсе. Өзі біледі ғой, кішкентай боламыз. Біздің елді табиғат керемет, Марат? Керемет. Сәфен, сендердің елдерінде осындай бар ма? Қасым, мен қорқып жатырмын. Қорқпасаң, жанында келе жатырмын ғой. Саған айту оңай ғой. Жылқыдан құласаң, жұмсақ құлайсың дейтін бұрын атам. Мен түсірші, мен түскім келеді. Қасым. Жігіттер, құла жалқына ана таудың ар жағына жалға алдың. Мініңдер. Қойш. Қасым, мен түсіруге көмектесші, Қасым. Мынан шешу керек па, Қасым? Мен отырайын, я, бір. Қорқма. Ұста. Жүр, кет. Кеттік. Қасым, мен де атқа отырғым келіп тұр. Мен де атқа отырғансың ба? Әрине, отырғызам. Кел. Суретке түсіресің ба? Жоқ, осы жақтан шығасың. А, мына жақтан мінем ба? Сау. Ой, шығамайсың. Ей, қай аяқты салдың енді?
Ар жақтан ба? Пиктесіндер! Стефани! Стефани! Сырым ағай! Кетті анау! Ай, кетті! Ай, кетті! Стефани! Көрінбей кетті ғой, а? Ары кетіп қалды ма? Сырым, сізге шын жүректен үлкен рахмет айтқым келіп тұр. Оқасы жоқ. Сіз де сұлу қызды құтқарғаныма мен де қуаныштым. Сіз бүгін мен үшін нағыз батыр болдыңыз. Сол үшін бетіңізден сүйге рұқсат етіңіз. Жәдір апай, Стефанилар келе жатыр. Жарайсыңдар. Біздің Стефаниді құтқарғаныңыз үшін рахмет. Бәрі жақсы ма, Стефани? Охо! Мына біздің бойдақ сыныптас. Басқа елдің азаматына ғашық болып қойғаннан сау ма, а? Солай сияқты ғой. Қайдағын айтпаңдаршы. Жай қыздың қауіпсіздігіне қатты алаңдадым. Оның үстіне Стефани шетел азаматы ғой. Қауіпсіздікке жауап беретін адам тұр ғой осында. Одан бұрын шаба жөнелгеніңе жол болсын. Жарайды жігіттер, қалжың ғой. Не ғой, сырым? Сен бүгін үй жаққа бармайтын ба едің? Жоқ, қазір емес. Солай ма еді. Жарайды онда, қайтайық. Жұмыс бітті дегендей. Досым? Уақытта біраз болып қалыпты. Біз жүрейік. Сырым, бірден керек болатынымызға хабарласасың ғой? Жақсы. Әлгі мәселені сосын сөйлесеріміз. Мен әріптестеріммен ақылдасайын, сосын жеке сөйлесеміз ғой. Жақсы онда. Рахмет, дос. Я берік. Ота, қалдарың қалай? Бізде бәрі жақсы. Аман сен орын аластық. Қала қалай екен, орналасындар ма? Қызым қалай, мен саған жүрген жоқ па? Бүгін анализер тапсырдық. Қорытындысы дайын болса, ертеңнен бастап ем алып бастаймыз. Сен қызға дұрыстап қарай, жарай ма? Машинада телефонмен сөйлеспесең үш. Үйге барған соңда сөйлесетін едік қой. Алло.